Өңірлік комиссия мүшелерінің саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау бойынша үшінші отырысы өтті. Онлайн форматтағы жиынға қала аудандар қатысып, жауапты мамандар баяндама оқыды. Еліміздің барлық облыстары мен республикалық маңызы бар қалаларда саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау мәселелері жөнінде өңірлік комиссиялар құру туралы тапсырма берілген. Сонымен қатар зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін 11 бағыт бойынша жобалық кеңсе құрылды. Осыған байланысты Павлодар облысында саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау мәселелері жөніндегі өңірлік комиссия өзіңіздің басшылығыңызбен 2021 жылғы 18 қаңтарда құрылды. Саяси қуғын-сүргіннің жазықсыз құрбандарына қатысты тарихи әділдікті қалпына келтіру, олардың адал және игі есімдерін халық пен ұрпақтарына қайтару мақсатында тарихшылар, заңгерлер, өлкетанушылар, саясаттанушылар, ізденушілер, құқық қорғаушылар және өңірдің басқа да зерттеушілер келесі мәліметтерді анықтады. Кеңестік жүйе кезінде орын алған саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау үшін мемлекеттік комиссия құрылды. Бұл жұмыстар аясында зерттеу шаралары мен экспедиция жүргізілді. Бүгінгі күннің өзінде республика бойынша алғашқылардың бірі болып, облыста желтоқсаншылар құрметіне көрме ашылып отыр. Сол кездегі көрген қуғын-сүргінге байланысты құжаттарымызды қолымыздан алып, оқып, зерттеп, сол құжаттар негізінде үлкен мынадай көрме зал ұйымдастырған екен. Жеке өз басымыз сол уақытқа бір қайтып барғандай болып, бәрі есімізге түсіп жатыр. Осы бағытта мақала, жаңалықтарда материалдар жарияланды, ал іздестіру жұмыстары әлі де жалғасын табуда. Мөлдір Сағидолла, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.